Ассалаумағалейкум ардақты ағайын. Жемқорлық дерті дендеген қоғам үшін айтылар ақпарат көп. Бүгін құқылқынның қамышын жұрттың несібесіне қол сұғатын шенеуніктер туралы тың деректер айтылмақ. Қазақстанда жемқорлық үшін сотталған әрбір 4-ші адам ішкі істер органдарында жұмыс істейді. Жаға ұстатқан жаңалық осы аптада шықты. 2023 жылдың алғашқы 3 айында Қазақстанда сыбайлас жемқорлық үшін 414 адам сотталған. Бұл өткен жылға көрсеткіштен 8%-ға аз. Жемқорлыққа айыпталған шенеуніктердің көпшілігі Астанада тіркелген. 64 адам. Өткен жылмен салыстырғанда 14,3%-ға өсті. Алматыда 55 адам. 27,9%-ға өскен. Түркістан облысында 37 адамға айып тағылыпты. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2,6%-ға төмендеген. Сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар күдіктілердің ең азы Ұлытау және Абай облысында анықталды. Оларда 2 адам. Павлодар облысында 6 және Қызылорда облысында 8 адам антикордың құрығына іліккен. Қылмыстардың жалпы сипаты мынадай: 155 адам пара берді деп күдікке ілінді. 124 адам пара алуда қолға түсті. 58 адам сыбайлас жемқорлық алаяқтық жасады. 19 адам сеніп тапсырылған бөтен мүлікті иемденді немесе ысырап етті. 18 адам лауазымдық өкілеттілігін асыра пайдаланды деген күдікке ілінді. Мәсімовтің ісі бойынша ешқандай толық ақпарат берілмейді. Аталған іс бойынша деректер ешқашан жарияланбайды. Бұл туралы Ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасары Марат Қалқабаев мәлімдеді. Міне бейне жазба. На сегодняшний день уголовное дело имеет гриф совершенно секретно. И если я сегодня разглашу все нюансы этого уголовного дела, завтра я сяду рядом с теми, чьи дела расследуются. Бұлайша айтқанда, мемлекеттік төңкеріс жасамақ болды деп айыпталған адамның ісі енді мәңгілік құпия болып қалмақ. Сонда біздің үкімет кімнен қорқады деген сұрақ ағайынның көкейінде көлкіп тұратыны анық. Жаңа Қазақстанның қанаты қатайып, бұғанасы бекігенде ескі құпиялардың бәрі елге жария болады деп сенейік. Шығыс Қазақстан облысында Ленин ескерткішін жөндеуге жергілікті бюджеттен 1,5 миллион теңге жұмсалмақ. 1962 жылы тұрғызылған ескерткіштің қызыл гранит тұғыры жөнделеді. Алтай аудандық мәслихат төрайымы оның жергілікті маңызы бар тарихи және мәдени ескерткіш екенін айтқан. Оған қалай болса солай қарауға болмайды. Саяси немесе басқа да астары жоқ. Ескерткіш Қазмырыш кәсіпорнына жақын жерде, көпшілік жүретін жерде тұр. Оны апат жағдайында қалдыруға болмайды. Ал жергілікті басылымның жазуынша 2018 жылы тұрғындар бұл ескерткішті алып тастап, орнына субұрқақ салуды ұсынған. Лениннің қазаққа маңызы болмағанда Абайдың туған өлкесіндегі қадірі қалай артып кеткен екен, Хош, Алтайда ескерткіш жөндеуден басқа мәселе қалмаған ба десек, қалыпты ағайын. Міне ақпарат. Шығыс Қазақстан облысындағы медицина университеті 2 миллион теңгеге швабра сатып алмақ. Семей медицина университетінің Өскемендегі филиалы 1,9 миллион теңгеге бір еден жуғыш таяқ пен 1,2 миллион теңгеге матрас сатып алуға тапсырыс берген. Абырой болғанда антикордың ескертуінен кейін мекеме бұл тапсырысты жойып жіберіпті. Бұл Қазақстан, балам. Екібастұз қаласының әкімі қаланы Венецияға айналдырмақшы. 18 мамыр күні Мәшһүр Жүсіп көшесі бойындағы диаметрі 820 мм ыстық су құбыры жарылып, қаланы су басып қалды. Ал біз ешқандай комментарийсіз бейнежазба авторының соңғы сөзімен толықтай келісеміз. Қаладағы 90% құбырлардың тозығы жеткен. Ал оны жаңалауды жылу электр станциясын иемденіп келген шетелдік кәсіпкерлердің еншісінен емес, тарифті қымбаттату арқылы ел халықтың есебінен жөндемек. Әділет қайда?
Жигули Дайрабаевтың ұлдары 60 жастағы азаматты еңбек құлдығында ұстаған. Бұл туралы Қазтаг агенттігіне сұхбат берген Жамбыл облысының тұрғыны Василий Кавашников айтты. Ол бірнеше рет қашып кетпек болып әрекет жасағанымен арты сәтсіз аяқталып, Марат Дайрабаев оны соққыға жыққанын жеткізді. Құлпынай алқабын қарадым, қыста дидардың малын бақтым, бір тиында көрмедім, уазда тұрдым, тез пісетін кеспе жедім. Марат мені 2 рет ұрды, содан 1 ай бойы тұра алмай қалдым. Бір күні қашып шығып, меркеге таңғы 3-те жаяу жеттім. Ал жауларын көптеген мәжіліс депутаты Жигули Дайрабаев Кавешниковты танымайтынын айтып пікір білдірді. Бірақ ұлының қол астында 1,5 жылдай жұмысшы болған растаған. Журналистердің өзіңіздің мандатыңызды табыстау қажет деп ойламайсыз ба деген сұрағына былай деп жауап берді. Кім сіздің жауларыңыз? Біз адвокат бар, сол айланысады. Сіздер енді айып етпеңіздер. Но вам не кажется, что слишком... Барлықтарыңызды жақсы көремін мен. Вам не кажется, что слишком много скандалов, связанных с вашей деятельностью? Почему вы убегаете от ответов? Жигули аға. Вы же не ответили на наш вопрос. Ардақты ағайын, елге тұтқа боламын деп қайыс креслоға жайғасқан азаматтардың әрекетін көрдіңіздер. Құрметті құзырлы орган өкілдері, жаңа Қазақстанның іргетасын қалайым десеңіздер, жемқорлықпен күрескен жөн. Әйтпесе, Қазақстанның қазынасы қанша жұмсасаң да таусылмайтын Құлыбаевтың қалтасы емес қой. Қош, бүгінгі айтпағымыз осы бейне жазбаны таратыңыздар, арнаға жазылыңыздар. Жақсылық Зейнешев, жақсылықта жолыққан шағай.